Bosoran, he arrived at the station the train had left. After, немесе before. Кейін, немесе дейін. Қайсы дұрыс жауап болады? Бұл жерде бізде екі әрекет бар. Біреуі станцияға келуі, екіншісі пойыздың кетіп қалуы. Достар, егер де after келетін болса, одан кейін бізде бірінші әрекет, одан екінші әрекет. Ал before болатын болса, ол бірінші екінші әрекет, одан кейін бірінші әрекет жүретін болды. Ал қайсы бірінші орындалғанын білу үшін бізге had дегенді қарауымыз керек. Had left дегеніміз ол бізде past perfect, ал arrived дегеніміз ол бізде past simple. Достар, егер де past perfect және past simple екеуі бір сөйлемде кездесетін болса, онда past perfect әрқашанда бірінші болып жүреді. Past simple екінші болып жүреді. Енді біздің формуламызға қарайтын болсақ, онда бізде before дұрыс жауап болады. Дәл қазір сіздерге бір тапсырма берем, соны орындап комментарийге жаза кетіңіздер. Бос орын, I had done my homework, I went to bed. After, немесе before, қайсы дұрыс жауап болады? Had done дегеніміз бізде past perfect, went дегеніміз past simple. Дұрыс жауабын комментарийге жаза кетіңіз. Көргеніңізге көп рахмет.